Спорт денсаулық кепілі Махамбет Өтемісұлы атындағы Батыс Қазақстан университетінде дәстүрлі спартакиада өткізілді. Іс-шараны облыстық ғылым және білім қызметкерлерінің кәсіподақ ұйымы ұйымдастырды. Мәншүк Мәметованың туғанына 100 жыл толуына арналған спартакиадаға 18 командада 400-ге жуық білім саласының қызметкері қатысты. Көктемгі каникул кезінде білім саласының қызметкерлері арасында спорттық сайыс ұйымдастыру дәстүрге енгізілген. Биыл 6-шы рет ұйымдастырылып отырған спартакиада спорттың екі түрінен өткізілді. Ашылу салтанатында жарыстың мәні мен маңызы туралы айтылып, батыр жерлесіміз Мәншүк Мәметованы еске түсіруге арналғандығы сөз болды. Өздеріңізге белгілі, биыл батырымыз қазақтың қызы 100 жылға толып жатыр. Осыған орай Батыс Қазақстан облысында әр түрлі шаралар жоспарлануда, соның бірден бір айшықты көрінісі өздеріңізге белгілі көптен күткен біздің Орал халықаралық әуежайы биылғы жылдың қаңтар айындағы үкіметтің қаулысымен Мәншүк Мәметов атындағы әуежайға иелік етіп отыр. Яғни біздің халықаралық әуежайымыз Мәншүк Мәметов атындағы халықаралық әуежай атанып отыр. Сондықтан да біз үшін ол үлкен маңызға ие, өзектілікке ие. Біздер ұстаздар, осы тәрбие жұмысымен айналысып жүрген барша ардагерлеріміз, батырларымызды осындай шаралар арқылы насихаттауымыз керек. Байрақты бәсекеге әр аудан мен облыс орталығынан 20-ға жуық команда баптарымен бақтары сынға салды. Салауатты өмір салтын насихаттап, спортты жанына серік етуге бағытталған спартакиадаға өңіріміздің барлық аудандарынан командалардың қатысуы қуанарлық жағдай. Облыс орталығындағы жоғарғы оқу орындары мен колледждер және кейбір орта мектептен де командалардың қатысуы құптарлық әрине. Мақсат енді ұстаздардың жаңағы спортқа деген қызығушылығын арттыру, салауатты өмір салтын насихаттау және бір-бірімен тығыз байланыста болу. Ең алыстан осы орда мен осы ауа райына қарамай Жәнібек аудандарында да бүгін кәсіподақ мүшелері командалары келіп жатыр. Бұл командадан бірінші орын алғандарға жаңағы ақжайық шипажайына тегін 10 жолдама беріледі. Екінші, үшінші орын алған командаларға да өзі сыйлықтарын алады командалар. Екі күнге созылған спартакиадада жүлделі орын алған командаларға диплом және бағалы сыйлықтар табыс етілді. Ұлықпан Елеу, Рүстем Ишжанов, Айдос Қисымов, Ақжайық телеарнасы.